Война, как темная туча, закрыла солнечный свет, и мрак опустился на землю, не слышен стал детский смех. Война разрушала, бомбила, стреляла и убивала невинных мирных людей. И встал народ на защиту мирной своей страны, храбрый, сильный, единый, не ведая сна, еды. И вот война отступила, и вновь зацвелись сады, стали с колен люди, мир на земле обрели. Все прадеды мои прошли войну, кто-то был ранен, кто-то был в плену, но все-таки они взобрались на Берлинскую стену. Один прадед служил в пехоте, один сапером был, и два матросами во флоте. Два дедушки моих войны, конечно, не застали, но в армии СССР достойно защищали. Один был в ГДР, второй в ЧССР. Границу на замке они держали. Мой папа тоже в армии служил и для России славным сыном был. Я в армию, конечно, не пойду, но если нужно, защищу свою страну. Күкрәк сөтен имезеп үстердем, ок белеугә синә биләдем, авызымнан сиңа өзеп бирдем, бишек җырын һәр кеш киләдем. Хәзер менә күзем ала алмыйм, олы юлдан сине озаткан, сандыктагы киемнәрең барлыйм, киер диеп кайткач солдаттан. Явыз фашист артка шигенә дип, хатын килеп төште аппагын, сөенүем сизде. Бұл сары бет, қойтырсын сен бір күн ақпаған. Фашист қаскәрі тормар итілді, левитан тауышы яңғырады. Еші қорты юридер сүйеніп, қойтыр тізден ғазиз ұлары. Сондық тулып ятқан киімлерін, еуіп үлді ғазиз оңада. Жанландырып гармонның тілдерін, дон жерлидер ұлы оңырға. Ғырурланам бабам сенің білін, геройларша сұғышқаныңа. Сығылмейша, хамсынмейша қолып, халқын ғымрың сақлағаныңа. Июннің 22-сінде сен кеткенсің бабам суғышқа. Суғыш біткеш қойтқаныңны күткен, ғойлен сені қорап тарафқа. Әсерлікке түшкенің сен бабам суғышның бірінші елінде, 45-нің май айына қадар, интіккенің фашист қырында. Шақты ауыр халлер кешіргенсіз, бік көп қан төгілген далада. Түзімсізден ашы еш түккенсіз, дұсларығыз сиятып қалғанда. Ишанғаның дұслар келірлер деп, ишанышың юққа болмаған. Әти әнең балаларың білен қойтқаныңны қаршылап қалған. Неге керек идем екенсің ол суғыш? Кіші ғымырын неге үзілген? Узақтырмам әнкей қойтырмын деп, қойтмас жерге салдап, нет кеткен. Ватан ұлы, тәрезеңе шақый салқын жиллер. Әсін күтем деп сөз бердің. Ұзатқанда аны қышшық едің, енді сылу болып үлгірдің. Ол кеткенде сені сүйем деді, құларыңны тіреп ерекке. Ауыр еллар аша өткенде де сені ойлар кешін теректі. Кешін ол бек мұңсу еді сыман, ғуя сұңғы тапқыр яратты. Көзі түгіл, көңілі елі еді, сізіні айырып гүзел таң атты. Күтем дейіп қалдың да артыннан, үксіп-үксіп ұзақ еладың. Күннер шуңдый ұзақ өте кібік, сүйгеніңні ұнта алмадың. Сен хат яздың, жауап келмеді, бәлкі уақыт йоқтыр жауапқа. Иссен мекен, қойда ері екен, білгісізлік күмді ғазапқа. Гүзел қияршыға хәр бір ерте, тигіл сені нектір жылытмай. Оның іптәшілері көптен қойтты, неге сұң сенің ярың қойтмай. Ирте иди, син шешенны урып, сулар сиптин алсу гүллерге. Куршин кирди, ярын үлкен диди. Хыялларны күмүп күллерге, сүзсіз каттың, тілін тыңламады. Қайда ол деп сұры алмадың, күні бойы тынышлана алмай, үксіп, шыңшып, кышқырып еладың. Ишанып болмай аның юқлығына, бір күн қайтыр кібік тұйыла. Бірге шақта отыртқан гүлнің қызыл шешеклері құйыла. Ел артыннан еллар өтіп бара, недір күте күңіл, ұшана, көп кешірген хам елаған күшінің ерекейі бектіз таушала. Бір күн көршін кірді, кеттік деді, от шаптырып кетті ираққа. Қала бойлап барғаш көріп алды, бір ерт шаған тулай тұраққа. Ол ерт жылы тек қараңғы еді, таныш сұлыш гүйе сезілді. Қаршыңда сүйген ярым еді, терен яраң күйе түзелді. Оны көкірегіңе қысып-қысып, ұзақ-ұзақ етіп яраттың. Күйе ешілік кері қойтты сыман,
мәхәббәтне ҡабат яңартты. Ник ҡайтмадың, дип сырадың аннан. Мин бит көттөм сине, өзөлөп, аяҡларым мине өздергән. Ул ҡайтырға теләгән, төзәлеп. Мин сағындым сине, бәғрем, дите. Ҡулларымны йөрәгенә терәп, сиңа йөк буласым килмәде. Мин йәшәдем сиңа бәхет теләп. Ғафу ит, дип башын асҡа иде. Сүзләр артыҡ кебек тойолды. Фашист ҡаршында иелмәгән баш сөйөклесе алдында иелде. Ватан улы, герой, солдат бит ул. Күпме йыллар түзеп йәшәгән, сөйөклесе өчен ғарип булмас теләп, исән ҡайттым дип дәшмәгән. Дәртле йөрәк һәм бөйөк мәхәббәт йылларны әйләндерә тузанға. Саф сөйү бер ҡайшан үлем юл. Ҡаршы тора яуыз буранға, ҡаршы тора яуыз дошманға. Взрывы, бомбы, снаряды, гранаты. Впереди немец, сзади страна. Каждый боролся за дом, за отчизну. У них ведь дома осталась она. Она — это мать, жена и дочурка. Также сестра, одним словом, семья. Каждый хотел защитить свое счастье. За ними был кто-то, не только лишь я. Честно скажу, им всем было страшно. Никто ведь из них не хотел умирать. Но за деток, за внуков головы сложат. За мать, за жену врага покорят. Для наших солдат каждый день как последний. Не знаешь, вернешься ли с боя опять. Каждый пред битвой вспомнит родное, как бы заставив бежать время вспять. И с этой надеждой на мир и на счастье, крепко сжимая в руках автомат. После команды «В атаку, родимые!» руки уже совсем не дрожат. И с этой секунды он бьет и стреляет. Ни шагу назад, он лишь наступает. Врага убивает, пощады не знает. Просто солдат страну защищает. Взрывы, салюты, огни, фейерверки. Немец побит, ликует страна. Каждый боролся за дом, за отчизну. С двойны их встречала тоже она.